Ұлытау облысының Сәтбаев қаласында индустриалдық аймақ құрылады. Жобаның сметалық құжаттары дайын, құны 1,6 миллиард теңге. Келесі жылы 2220 адамды жұмыспен қамтитын ірі жобалар іске қосылады деп жоспарланған. Сонымен қатар қала көшелері жөнделіп, аулалар абаттандырылады. Толығырақ тілші материалында. İndustriyal aymağın tüjürümdamasına sakes, kalan batıs bölümünün 12 hektar aumaq belgilendi. Bastapkıda kömürden karboksil öndürüp, poligrafiyalı öndürüs sekildi jobalar jüzege asırıladı. İnvestisiya kölemi 9 milyard tengege jouq. Al äzirge şağın şaharda 116 milyard tengenin 4 investisiyalıq jobası jüzege asırılıp jatır. Sonun biri jel elektr stansiyasının orulusu. Очень положительная динамика. Баламалы энергия көздерін ашуға инвестиция тарту көрсеткіші жоғары. Мысалы, бізде құрылысы басталатын жел генераторларының қуаты жылына 200 мегаватт энергия өндіреді. Ол жоба қытайлық компаниямен бірлесе жүзеге асырылады. Инвестиция көлемі 75 миллиард теңге. Күні ертең өзінің 50 жылдық мерейтойын атап өткелі отырған қаланың даму көрсеткіші тұрақты. Жекелеген салалар бойынша ілгерілеу бар. Мысалы, былтырғы жылмен салыстырғанда негізгі капиталға тартылған инвестиция көлемі 5 миллиард теңге артқан. Нәтижесінде көп жылдан бері шешімін күткен мәселелердің күрмеуі тарқады. Жалпы ұзындығы 4 шақырымдық 6 көшеде жол жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал жылу маусымына әзірлік бойынша жоспарлы жұмыстардың дені еңсерілген. Жалпы ұзындығы 43 километр 100 метр желілерді жөндеу көзделуде. Оның ішінде 25400 километр желілер 15'te 100 сумен жабдықтау жерлері, 2'de 6 кәріз жерлерін жөндеу жоспарлануда. Күрделі жөндеу дейміз ғой, магистральдық жерлер. Олар бойынша 92%-ға жұмыстар орындалып тұр. Биыл бұрын соңды асфальт төселмеген аулаларды абаттандыру қолға алынды. 20-ға жуық үйдің қасбеттері жаңартылды. Сондай-ақ жалпы құны 400 миллион теңгеден астам қаржыға 20 футбол және 20 балалар ойын алаңы салынып жатыр. Елдос Кәкенов, Нұрбол Зүкбаев, Гүлшахира Серікбаева, хабар, Ұлытау облысы.